Excel Grade 6 for Kazakhstan Students Book Model 5, page 55. Саламатсыздар ма, құрметті 6 сынып оқушылары. Бүгін 54-ші бетте оқыған мәтіннің 55-ші беттегі тапсырмаларын орындайтын боламыз. Exercise 2B, екінші жаттығудың B тапсырмасы. What's the author's opinion? Find evidence in the text. Автордың ойы қандай? Мәтіннің ішінен дәлел табыңыз деген. Бұл жерде жоғарыда мәтінге қарасаңыздар, The author thinks there are natural remedies in our homes that we can use for simple ailments. Just look around your home. There are all sorts of things that make you feel a lot better. Natural and tasty honey. Дәл осылай автордың сөздерін жазып шығуларыңызға болады. Ал енді C тапсырмасы. Which remedies did you know about? Which do you think are strange? Tell your partner. C тапсырмасында қай дәрі-дәрмекті сіз білесіз деген және қайсысы сізге оғаш көрінді деген өзіңіздің серігіңізге айтыңыз. I knew about honey and hot water for a sore throat. Me too. I think it is strange that chocolate can stop a cough. Мен бал және ыстық суды тамақ ауруына жақсы екенін білемін. Менде. Менің ойымша, шоколад жөтелді тоқтататыны ол оғаш көрінді деп жауап берген. Тағы да мысал келтірсек, I knew about lemon and warm water for a headache. Yes, I also knew about lemon, but I think it is strange that vanilla can relieve toothache. Мен лимон және жылы судың бас ауруына жақсы екенін білемін. Және екінші келесі адам айтады ғой, я, мен де лимон туралы білемін деп, бірақ менің ойымша ванилин тіс ауруын тоқтатады деген мен үшін оғаш деп жауап берілген. Тағы да басқа да үйде емдейтін дәрі-дәрмекті жазуларыңызға өз ойларыңызды білдірулеріңізге болады. Келесі тапсырма exercise 3. Fill in. Lemon, nasty, sore, cough, stomach, good. Үшінші жаттығуда осы сөздерді тиісті орындарға қойып шығу керек. Cough syrup, жөтел сиропы. Lemon juice, лимон шырыны. Stomach ache, асқазан іш ауруы. Sore throat, тамақ ауруы. Tastes good, дәмі жақсы. Nasty cough, жағымсыз жөтел. Астына тағы тапсырмасы берілген. Use the phrases from above to write sentences based on the text. Мәтін бойынша сөйлемдер жазу үшін жоғарыдағы сөз тіркестерін пайдаланыңыздар деген. Cough syrup can stop nasty coughs. Lemon juice with warm water can stop headaches. Лимон шырыны жылы сумен бірге бас ауруын тоқтатады. Ginger tea is good for a stomach ache. Асқазан ауруына имбир шайы жақсы. Use honey to help relieve sore throats. Тамақ ауруын жеңілдету үшін бал көмектеседі. Балды қолдансаңыз болады. Chocolate tastes good and it can help relieve a nasty cough. Exercise 4. Create a digital presentation summarizing the text. Төртінші жаттығуда мәтінді қорытындылайтын цифрлық презентация жасаңыз деген өз қалауларыңыз бойынша Home remedies, үйдегі дәрі-дәрмектер тақырыбына өзіңіздің презентацияңызды жасауыңызға болады. Келесі тақырыпта health тақырыбы бойынша exercise 5. Бесінші жаттығуда complete the sentences with. Сөйлемдерді осы берілген сөздермен толықтырып шығу қажет. Balanced exercise, stay sugary, junk, take, lose. Do. Try to exercise every day at least 1/2 hour. Have a balanced diet. Eating healthily can make you feel better and you may also lose weight. Take short breaks when you feel tired or stressed. Шаршаған кезде немесе күйзеліске түскен кезде қысқа үзіліс алыңыз. Бұл жасайтын do деген іс-әрекеттер болса, ал жасамауға кеңес берілген іс-әрекеттер don't. Don't drink sugary drinks. Қантты сусындарды ішпеңіз деген.
Stay up late at night. Түнде кеш ұйықтамаңыз. Eat too much junk food. Тым көп қажетсіз тамақтарды жемеу керек деп кеңес берілген. Келесі тапсырма exercise 6. Complete the text messages. Use hot, sour, get rid, drink, help, cold, better. 6-шы жаттығуда мәтіндік хатты толықтыру қажет. Берілген 7 сөзді тиісті орындарға қоясыздар. Sorry that you have got a cold. Why not have a cup of hot tea with lemon? It will help you get rid of it. Still got a sore throat? Әлі тамағың ауырып жүр ма? You poor thing. Honey can help. Бал көмектесе алады. Add a teaspoonful to a glass of hot water and drink slowly. You will feel better right away. Бір шай қасық балды ыстық суға салып, ақырын ішіңіз. Сіз бірден өзіңізді жақсы сезінесіз. Speaking exercise 7. What's wrong with Sam? Сэмға не болды? What does Anne advise him to do? Anne оған қандай кеңес берді? Listen and read to find out. Тыңдалымды тыңдап, оқып, табыңыз. Hi Sam, are you okay? Hello Anne, I don't feel very well. What's wrong? I have terrible headache. Poor you. Why don't you drink some lemon juice with warm water? Тыңдалымды тыңдап, оқып болған соң сұрақтарға жауап берейік. Sam has a headache. Сэмнің басы ауырады. Anne advises him to drink some lemon juice with warm water. Эм оған лимон шырынын жылы сумен ішуге кеңес береді. B тапсырмасы. In pairs, use the ideas below to act out a similar dialogue to the one in exercise 7a. Бұл жерде сөздер берілген және сөз тіркестері дәл 7-ші жаттығудың A тапсырмасындағыдай сіздер диалог құрастыруларыңыз қажет. Мысал ретінде, Hi Almas, are you okay? Hello Dana, I don't feel very well. What's wrong? I have a terrible cough. Poor you. Why don't you take some cough syrup? Екінші қатарда сөз тіркестеріне құрастырсақ, Hi Asel, are you okay? Hello Dimash, I don't feel very well. What's wrong? Не болып қалды? I have a sore throat. Менің тамағым ауырып тұр. Poor you, why don't you have a warm drink? Үшінші тақырыпқа, Hi Aidana, are you okay? Hello Tulqan, I don't feel very well. What's wrong? I have a terrible stomach ache. Poor you, why don't you drink some ginger tea? Имбір шайын ішпейсің ба деп сұрақ қойып тұр. Дәл осылай немесе қалағандарыңызша өзгертіп диалог құрастырып жазуларыңызға болады. Келесі тапсырма Writing exercise 8 8-ші жаттығу portfolio. Your English speaking friend has sent you a text message saying that she's got a stomach ache. Send him or her a text message, 25-35 words. In your message, express your sympathy, give him her advice, ask if you can go and visit him, her. 8-ші жаттығуда портфолио сіздің өзіңіздің ағылшынша сөйлейтін досыңыз сізге хат жазады. Оның асқазаны іші ауырып қалады. Сіз оған өзіңіздің хатыңызды жазуыңыз қажет 25-35 сөзден тұратын және өзіңіздің хатыңызда осы сөйлемдерді сөздерді қолдануыңыз қажет. Hi Нұрсұлтан, сәлем Нұрсұлтан. I'm sorry to hear that you have a stomach ache. Сенің асқазаның ауырғанын есту мен үшін аянышты. Көңіл білдіріп айтып тұр ғой бұл жерде. Why don't you try drinking some ginger tea? Сен не үшін имбир шайын ішіп көрмейсің? Can I come and visit you at your house? Мен үйіне келіп және қонаққа бара аламын ба деп сұрап тұр. Дәл осылай досыңызға әртүрлі мәтін арқылы хат жазсаңыздар болады. Осымен 55-ші беттегі тапсырмалар аяқталды. Сабақтар сіздерге пайдалы түсінікті болған болса,
Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз.